Мұхтар Әуезовтағы Оңтүстік Қазақстан университеті Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына үміткерлерін ұсынды. Елбасы бастамасымен жүзеге асып, бүгінде ел арасында қолдау тапқан жобаға оқу ордасы 6-1-дей үздігін үкілеп қосып отыр. Сен тұрмен атайын дейтін азаматтармен тілшіміз тілдесіп келді. Әзімхан Исабек университеттегі Мұхтартану ғылыми орталығының білікті маманы, жас ғалым. Хәкім Абайдың кітап «Тастих» деп аталатын шығармасына екі томдық түсіндірме кітап жазған Әзімханның бұл еңбегі қазақ әдебиетіне тың серпін әкелді. Қазір университет шәкірттері оқу бағдарламасында тап осы оқулықты пайдаланып игілікке жаратып жүр. Мен өзім үміткер едім ғылым және инновация номинациясы бойынша. Енді бұл үлкен жауапкершілік. Университет енді үкілеп бәйгеге қосып отырғаннан кейін университеттің сенімін ақтау біздің мақсатымыз. Енді ғылым мен инновация біздің тікелей мемлекетіміз осы бағытқа тікелей қарап отырғаны бұл айдан анық күннен жарық нәрсе. Өйткені ғылым бар жерде даму болады, ілгерілеу болады. Әзімхан сынды бағы мен бабы келіскен 6 үміткер жобада бақ сынамақ. Олардың дені ғылым, білім, инновация, мәдениет және спорт саласының майталмандары. Әрқайсысының қоғамға өзіне қосқан үлесі зор. Университеттен шығып отырған 100 жаңа республикалық 100 жаңа есім байқау жобасына қатысушы 6 үміткерді қала халқының арасына кең таныстыру. Имидждік ілгерілету, олар туралы ақпаратты кең осы мына баспасөз құралдарының, телеарна құралдарын пайдалана отырып, халыққа кеңінен таныстыру. Шара барысында 100 жаңа есімнен үміткерлер өз қарым қабілеттерін көрсетіп, қайғыдарынша қолдан келер қарекеттерін екшеді. Айту керек, жоба жеңімпаздары дауыс беру арқылы анықталмақ. Жалпы бұл жобаға миллионды шаһардан 70-ке жуық үміткер қатысып бақ сынауда. Ал дауыс беру 12 сәуірде аяқталады. Ахмет Аманхан, Гүлсанат Қалмырзағызы, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.